Алдағы айларда нанның бағасы көтерілуі мүмкін. Өйткені астықтың құны шамамен 10%-ға өседі. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Талғат Дүйсебаев осылай деді. Асатасының қымбаттауына тағы бір себеп еліміздегі ең төменгі жалақының көтерілуінен және шағын кәсіпкерлік субъектілерінің тапқан табысына мемлекетке 3% салық төлеуінен дейді мамандар. Наубайханаға 128 теңгеден ұнды жеткізіп беріп отырдық. Олар 75 теңгеден дүкендерге сатып отырды. Дүкендер 85 теңгеден асырмай сатып келді. Бірақ қазіргі таңда нан енді только ұннан ғана тұрмайды ғой. Наубайханаларда қазір жұмыс істейтін азаматтар бар. Қазір білесіздер, минимальный зарплата көтерілді. Бұған дейін пандемия кезінде оларға жеңілдік болды. Мына шағын кәсіпкерлік субъектілерге 3% НДС нелерін төмендетті. Пандемия бітті, осы жылдан бастап олар қайтадан 3% жаңа табысынан салық төлейді. Олысы бар, соның бәрі әсерін тигізді. Сонымен осы жерде негізінен осы Қызылорда қаласындағы 10 шақты наубайхана бізге шықты. Біз жұмыс істемейміз. Өйткені өзімізге убыткке жұмыс істеп жатырмыз. Шынымен олардың калькуляциясын алып қарасақ, олар табыс тауып отқан жоқ. Уже қарызға кіріп барады. Даже сол 128 теңгеден ұн бергеннің өзінде.